Назарларыңызды бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін қазыналы қарттар күні. Ең әуелі облыс әкімі Плешахтинск елді мекеніндегі медициналық әлеуметтік мекемеге бас сұқты. Биыл Құрбан айт мерекесі демалыс күнге сәйкес келіп отыр. Осы орайда Құрбан айттың бірінші күніне берілетін қосымша демалыс алынып тасталады. Қарағанды спортшылары Кореяның Инчхон қаласындағы Азия ойындарынан жүлделі оралды. Қарағанды мен Ресейдің Свердлов облыстары арасында сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және гуманитарлық ынтымақтастығы күшейді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей елінің президенті Владимир Путин қатысқан форумда өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсіподақ өнеркәсіптік өндіріс және туризм салалары қарастырылған келісімге қол қойды. Енді қос аймақтағы шаруашылық субъекттері арасында тікелей байланыс орнатылу жоспарлануда. Атырауда басталған өңіраралық ынтымақтастық форумында екі аймақ арасында денсаулық сақтау, құрылыс, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық, білім, тіпті спорт салалары бойынша маңызды құжаттар жасалды. Бұдан өзге Қазақстан мен Ресей мұнай кеніштерін бірігіп іздейтіні белгілі болды. Тіпті екі ел мұнай мен газға тәуелділіктен бірлесіп құтылмақ. Бірнеше сағатқа созылған жиында бірнеше келісім қағаздарына қол қойылды. Өңіраралық форум Қазақстан-Ресей байланысына жаңа серпін беруі тиіс. Ал келесі шара 2015 жылы Башқұртстан астанасы Уфа қаласында өтетін болды. Қазақ қашанда қариясын сыйлаған халық. Бүгін қазыналы қарттар күні. Ең әуелі облыс әкімі Плешахтинск елді мекеніндегі медициналық әлеуметтік мекемеге бас сұқты. 150 қарт үшін қара шаңыраққа айналған үйге теледидар сыйлап, олардың тыныс тіршілігімен танысты. Бұл іштен шыққан шұбар жыланына жаман сөз жуытқысы келмейтін қарияның бірі ғана. Жасы 76-ға келсе де Сағынбай Сыпатаев жанар жәутеңдеп қарттар үйіне түскеніне заманның өзгеруін кінәлейді. Кезінде 40 жылдай Қарқаралы ауданында энергетик маманның шебері болған әкейдің өзінен қалған үш баласы бар көрінеді. 2009 жылы жолдасы өмірден озған соң перзенттері мүгедек жанды байлап бақпақ түгел аяламапты да. Күніне 15 тән дәрі ішудің арқасында бір жылдан бері қарттар үйін қара шаңырағына айналдырған. Заман өзгереді, адам өзгереді, жалғыз қалдық. Сосын осында Алла Тағала елім, мемлекетім, халқым далаға тастаған жоқ, осында бұнда тәуба жақсы. Аузынан тәуба сөзі түспей, ендігі өмірі іштей өкінішпен, күйінішпен өтіп жатқан мұнда Сағынбай қариядан бөлек бір-бірін жетектеген 150 қарт бар. Әр қайсының тағдыры әртүрлі. Әжім басқан жүздерінде үйіне деген, баласына деген сағыныш көрініп ақтыр. Олардың көңілін көтеріп, ескеру мына мемлекеттің мойнында. Сондықтан да болар, қариялардың мерекесімен құттықтауға бүгін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің өзі арнайы келді. Бүгін сіздердің мерейтойларыңыз қарттардың күні, сол сондықтан баршаңызды осы күнмен құттықтағым келеді. Шын жүректен баршаңызға әрқашанда зор денсаулық тілегім келеді. Мына өздеріңіз біраз жыл қай сала болса да жұмыс істеп, біздің елімізге, біздің отанымызға еңбектеріңізді аямай жұмыс істедіңіз. Жатар орны таза, қарны тоқ қариялар бір-біріне сүйеу. Бұрынғыға қарағанда медициналық әлеуметтік мекемеде қарттар саны көбейгенін мамандар да жасырмайды. Осыдан соң аталы сөзден гөрі ақша тауып, жеңіл өмірді мұрат тұтқан жастарда қатыгез, тас жүрек боп барады деген сөз аузыңа еріксіз түседі екен. Гүлназия Мейірханқызы, Олжас Ғаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда қарттар күні ауқымды түрде аталып өтті. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те осы мереке күніне орай бірнеше ардагерді айтулы мерекелермен құттықтады. Сый-сияпатпен ақшалай сыйлық табыстаған қала басшысы олардың кеуделеріне қаламыздың 80 жылдық төсбелгісін тақты. Шаһар басшысының құттықтау лебізі 89 жастағы Ғазиза Құлбекованың үйінен бастау алды. Қазіргі уақытта Астана қаласында тұратын Киевана өмір жолының басым бөлігін медицина саласының мамандарын тәрбиелеуге арнапты. Қала әкімінің қошеметін көрген қария өзіне ілтипат білдірген қала әкімдігіне алғысын білдірді.
Өмірде көптеген қиын кезеңдерді бастан өткердік. Алайда тәрбиелі ұрпақ тәрбиелеп шыққаныма қуанам. Балаларымның бәрі дерлік қызметкерлер. Осынау елене бермес қариялар күніне сый сияпат табыстап, үйімізге келген қала әкіміне рахмет. Кейінгі жастарға жасымды берсін. Осыдан кейін қала әкімі Нұрлан Әубәкіров басқа да қариялардың үйіне кіріп, қал ахуалдарымен танысты. Ғасырға жуық өмір сүріп келе жатқан олар қаламыздың көркеюіне үлес қосқандар. Олардың еңбектері әрқашан бағаланады деген қала әкімі қарттардың қоғам үшін әкелер пайдасы да зор деді. Карагандинцы сегодня. Барлық қарияларды айтулы мерекелермен құттықтаймын. Өткені жоқ едің болашағы да жарқын болуы екі талай демекші, қарияларымыз біздің болашағымыздың бастамашысы болған. Олардың ерен еңбектерін бағалау парызымыз. Барлық мекеме қариялар күнін жаппай атап өтуде. Қала әкімі сондай ақ қариялардың кеуделеріне қаламыздың 80 жылдық төсбелгісін тақты. Жыл өткен сайын қатары сиреп бара жатқан қарттарға көрсетілген құрметке ардагерлер тарапы да бір серпіліп қалды. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. 1-ші қазан қарттар күніне орай Қазыбек би аудандық әкімшілігі де игі шараларда қолға алды. Шаһарымыздағы мейрамханалардың бірінде қарттарға арнайы сыйлықтар тапсырылып, тілектер айтылды. Кеш соңында кеншілер аймағының өнерпаздары концерттік бағдарлама ұйымдастырып, әннен шашу шашылды. Мерекеге орай Қазыбек би аудандық ардагерлер одағының мүшелері, соғыс ардагерлері, зейнетке шыққан мемлекеттік қызметкерлерге құрмет көрсетті. Шараға жиналған 40-қа жуық ардагерлерді аудан әкімі Рүстем Қабжанов құттықтады. Поэтому я желаю. Мен оларға денсаулық бақыт тілеймін. Олардың аман болғанын тілеймін. Біздің азаматтарды да қарттар сияқты белсенді болуға шақырамын. Бұл күні қарттар бір-бірін мейрамымен құттықтап, ардагерлер әртістермен бірге ән айтып билеп жатты. Тіпті кейбірі сахнаға шығып, көрермендердің алдында өз өнерлерін көрсетті. Мне хочется всех обнять сегодня. Менің бүгін барлығын құшақтап беттерінен сүйгім келеді. Қарттардың барлығын мерекесімен құттықтаймын. Әкімдікке рахмет, бізді бір жерге жинап қошемет көрсеткендеріне. Қарттарға мол дастархан, жылы лебіз, концерттік бағдарламадан басқа Қарағандының 80 жылдығы төсбелгілері табысталды. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші қазан қалалық мәслихат депутаттары үшін де маңызды күн. Олар таңертеңнен Қазақстан Республикасының сенат депутаттарын сайлауға қатысып, осыдан кейін қарттарды мерекелермен арнайы құттықтады. Барлығына үлгеру үшін мәслихат депутаттары қарттарды мерекелермен алдын ала құттықтап, сыйлықтарын табыстап, ізгі тілектерін білдіріп жатты. Қарттардың мекенжайын табуға халық қалаулыларына жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мамандары көмектесті. Сонымен бірге жағдайы нашар қарияларда назардан тыс қалған жоқ. Биылғы мәслихаттың 20 жылдық мерейтойына орай 20 игі іс атты акцияда өз қызметін бастаған. Бүгінгі күні осындай игі шаралардың саны 20-ға жеткен. Бүгін Қазақстан Республикасы парламент сенаты депутаттарының сайлау шарасы өтті. Қарағанды облысының түрлі деңгейдегі мәслихаттарының депутаттары өз таңдауларын жасады. Жалпы облыс бойынша депутаттық мандатқа екі үміткер тіркелді. Сайлауға төрағалық еткен Ерғара Аймағамбетов жан-жақтан жиналған қонақтарға сайлау ережесін таныстырған соң үміткерлерді таңдау басталып кетті.
Бүгінгі сайлауға негізі үш кандидат түсуі керектін. Бюллетенде кандидаттар Сергей Ершов пен Николай Распоповтың аттары ғана көрінді. Ал кандидат Дмитрий Чернов осыдан үш күн бұрын облыстық комиссияға өтініш түсіріп, сайлауға қатысудан бас тартқан екен. Үміткерлерге дауыс беруге өңіріміздің түрлі деңгейдегі мәслихаттарының 300-ге тарта депутаты жиналды. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағамбетов Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына сәйкес парламент сенаты депутаттарының кезекті сайлауының әділ өтетіндігін жеткізді. Өңірге жиналған 297 депутаттың 295-і дауыс беруге қатысты. Екі депутат сайлауға белгілі себептермен келе алмаған. Жауапкершілік үлкен. Сайлау жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Барлығы заңға сай өтіп, ешбір олқылық тіркелмейтін болады. Сайлау барысын бақылау мақсатында халықаралық деңгейдегі және жергілікті 5 комиссия мүшесі тағайындалды. Сондай-ақ көрші мемлекеттердің де өкілдері бар. Сенат депутаттарын сайлау ел өміріндегі маңызды саяси оқиға. Сондықтан біз де үлкен жауапкершілікпен қараймыз, дейді өз таңдауларын жасаған депутаттар. Демократиялық түрде ашық түрде өткізіліп отыр, оны және бәріңіз облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Аймағасы белгілеп балғаралау ұйымдастырумен деген түсіндіруде бізге барлығы өте ашық түрде өтіп жатыр деп ойлаймыз. Дауыс беру аяқталып, комиссия мүшелері сайлау бюллетендерін санады. 50%-дан жоғары көрсеткіш жинаған үміткерлердің бірі Сергей Ершов сенат депутаттығына лайық деп танылды. Ендігі кезекте Сергей Ершов өзекті мәселелерді парламент сенатында қарамақ. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Биыл Құрбан айт мерекесі демалыс күнге сәйкес келіп отыр. Осы орайда Құрбан айттың бірінші күніне берілетін қосымша демалыс алынып тасталады. Үкіметтің бұл қаулысы ағымдағы жылдан бастап күшіне енбек. Ал мұсылмандар қасиетті Құрбан айт мейрамында құрбандыққа мал шалып, діни рәсім бойынша 3 күн мерекелейді. Қазақстандық депутаттар 2005 жылы 28 желтоқсанда Құрбан айт пен Рождествоны ресми түрде бір күн атап өтуге шешім шығарған. Содан бері барлық мерекелер сияқты екі мейрамда мемлекеттік дәрежеде тойланып келеді. Алайда дін істері департаменті мамандарының айтуынша, бұл шешім биылдан бастап өзгеретін болды. Қазақстан Республикасының мерекелер туралы заңына байланысты 5-ші бабында Құрбан айттың 1-ші күні сенбіге түсуіне байланысты ол ауыстырылмайды. Мемлекеттің бұл қаулысына көпшілік арасында түрлі пікір туындауда. Құрбан айт сияқты Рождествоға да қосымша демалыс күні берілмейтін болды. Аталмыш жағдайды Қарағанды облысының бас имамы түсіндіріп өтті. Сенбі күні болатын мерекені неге дүйсенбіге созып, дүйсенбі күні неге бізге демалатын қылмады деген сияқты бізге сұрақтар келіп түсіп жатыр. Діни мерекелер негізгі демалыс күндеріне сәйкес келген болса, онда қосымша демалыс берілмейді деген негізгі заңда осындай бір тармағы бар. Ал Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биылғы жылды дін мен дәстүр жылы деп белгілеген. Соған байланысты Құрбан айттың алдында Арафа деп аталатын бір күн бұрын 5-ші намаздан соң ұлттық және спорттық ойындардан жарыс ұйымдастырылады. Сонымен қатар Құрбан айт намазы қазанның 4-ті күні таңғы 7:30-да оқылып, одан кейін құрбан шалуға рұқсат беріледі. Ал құрбандық шалу рәсімі былтырдан бері әкімшіліктің ұйымдастыруымен Арай кезет ет комбинатында 3 күн бойы өткізіліп келеді. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тіліміз бен дініміздің өз дәрежесінде қолданылмауы ел басшысын да алаңдатуда. Президент бұл туралы Ұлытаудағы берген сұхбатында айтып өткен. Осыған орай Қарағанды медициналық мемлекеттік университетінің ұжымы елбасының ұлттық дәстүрімізді ұлықтауға байланысты үндеуін талқылады. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев қазақтың байырғы ордасы Ұлытауда берген сұхбатында ұлттық ерекшеліктерімізді қастерлеу қажеттігіне баса назар аударған. Мемлекеттің діңгегі жергілікті халықтың діні, тілі, тарихы, ертедегі сақ ғұн дәуірінен қалыптасқан қазақ халқының бай тарихы мен өнеге салты бүгінгі күнде де өз қасиетін жойған жоқ. Барлық ру тайпалар осы жерге жиналып, баяғы замандарда өзінің жаңа тіршілігін құрған, өмірін сүрді. Яғни жаңағы осы жерді болашақ келешек ұрпаққа табыстап кетті. Яғни осы ерекшелікті сақтай отырып, тілімізді құрметтей отырып, мемлекеттік дәрежеге дейін жаңа көтере отырып, біз бірлікті сақтауымыз керек. Қазақ тарихының бастауында тұрған Жошы хан, Алаша хан жатқан Сарыарқа өңірі Қазақстанның географиялық орталығы. Ұлтымыздың өзегі де осы орталықта болу қажет. Алайда Қарағанды өлкесінде тіліміз бен дініміз, ұлттық мұрамыз ескерусіз қалуда. Дәрігер ұстаздар президент айтқандай, жастардың халықтың рухын ояту үшін қасиетті дәстүрімізді қарқынды түрде дамыту қажет дейді. Жаңабек Наров, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Азия Кредит банкінің жаңа филиалы ашылды. Өздерінің бөлімшелерін кеңейтуді, сонымен бірге тұтынушыларына жақын болуды көздеген қаржы институтының тағы бір ғимараты Майқұдық ықшам ауданында пайда болды. Ашылу салтанатында арнамыздың түсірілім тобы да болып қайтты.
Өз ісін 1992 жылдан бастаған Азия Кредит Банкі алғашында Лариба Банк деп аталған. Бүгінгі таңда ол Қазақстандағы ірі қалаларындағы жедел қызмет ететін әмбебап банктердің біріне айналған. Азия Кредит Банкі еліміздегі салым кепілдемесі қорының мүшесі, сонымен бірге ипотекалық несиелендіру жүйесін дамытуды енді ғана қолға алып жатқан бастауыш қаржы институты болып табылады. Ағымдағы жылы банк елдегі жетекші компаниялармен серіктес орнатып, тұтынушылардың саны да едәуір өскен. Бүгін бұл жетістіктерді банк қызметкерлері мақтанышпен айтады. Нашему банку более 21 года. Біздің банкке 21 жыл толды. Осы уақыт аралығында көптеген тыңғылықты жұмыстарды атқардық. Республика бойынша банкымыздың 9 бөлімшелері қызмет атқарады. Азия Кредит банкінің әр қызметкері өз ісіне тиянақты әрі жауапкершілікпен қарайды. Тұтынушыларына да сапалы жұмыс жасауға тырысады. Банктің басты міндеті клиенттермен серіктес қарым-қатынасты орнату болып табылады. Бөлімшенің ашылуымен екінші деңгейлік банктермен тығыз жұмыс жасайтын даму қорының өкілдері де құттықтады. Азия Кредит банкі өз бөлімшесін майқұдық жерінде ашып жатыр. Осы мерекелік сәтпен құттықтаймын банк қызметкерлерін және де осы майқұдықтың тұрғындарын. Жаңа жақсы клиенттерді көптеп тілейміз. Азия Кредит банкі заңды мен жеке тұлғаларға несиелендіру шарттарын ұсынады. Бизнес несиелері бойынша жылдық тиімді мөлшерлеме 10% ал ипотека 12%ға дейін жүзеге асырылады. Бұдан басқа салымшыларға да тиімді шарттар қарастырылған. Ал қарағандылық Рима Ермолаева банк салымшысы болып табылады. Мамыр мен тамыз аралығында салымшылардың арасында өткізілген акцияға қатысып, аталған банкке сенім білдірген әйел бүгін естелік сыйлыққа ие болды. Открыла депозит. Тамыз айында осы банкте депозит аштым. Сосын маған қоңырау шалып, менің акцияға қатысқанымды хабарлады. Бүгін енді сыйлық табыстап жатыр. Үлкен рахмет. Осылайша қалада Азия Кредит банкінің енді екі филиалы бар. Осымен шектелмейміз деген қаржы институтының өкілдері жаңа жылға дейін шаһарымыздың оңтүстік шығыс ауданында тағы бір бөлімшесін ашуды көздеп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында. Қарағанды спортшылары Кореяның Инчхон қаласындағы Азия ойындарынан жүлделі оралды. Дзюдо спортынан 100 келі салмақ дәрежесіндегі Максим Раков күміс жүлдеге қол жеткізсе, қыздарымыз суда мәнерлеп жүзуден қола жүлдені қанағат тұтты. Сонымен бірге қайықпен ескек есуден командалық есепте екінші орынды иеленді. Кореяда өткен Азия біріншілігінде кеншілер шаһарының палуандары дзюдо және грек-рим күресінен бақтарын сынады. 100 келі салмақ дәрежесінде дзюдо спортының қас шебері Максим Раков ақтық бәсекеде Моңғол елінің палуаны Найданнан ұтылып, күміс медальді қанжығасына байлады. Ал түйе палуан Ержан Шынкеев болса, қола жүлде үшін белдесуде есе жіберіп, жүлделі орындардан құралақан қалды. Сонымен қатар грек-рим күресінен де ұлттық құрама намысын Ерболан Ысқақов пен Андрей Самохиндер қорғады. Тек Ерболан ғана 96 келіде 3-ші орынға орналасты. Сила воли, характер. Ақтық бәсекедегі қарсыласым өте мықты болды. Ол әлем олимпиада біріншіліктерінің жеңімпазы. Майдан мен алты рет кездесіп, соңғы екеуінде жеңіліс таптым. Әлі алда жарыстар көп, есе қайтарамыз. Тек палуандар ғана емес, суға мәнерлеп жүзу мен ескек есу спортының өкілдері де команда қоржынына жүлделер салды. Суға мәнерлеп жүзу спортынан Маткова, Ездаковалар қола жүлдені иеленсе, ескек есушілер Юсупов, Яковлев пойдалар екінші орыннан көрінді. Ескек есуден жарыс Инхчонда емес, оңтүстік Кореяның басқа аймағы Чжонджоу қаласында өткізілді. Жарысқа 5 күн бұрын барып, тиянақты дайындалдық. Осының арқасында жүлделерге қол жеткіздік. Азия ойындары қатарына бірінші рет кірген жекпе-жек түрі Ушу Сандадан кеншілер шаһарының спортшысы Нұрсұлтан Тұрсынқұлов қола медальмен оралды. Қазіргі уақытта 14 алтын медальмен Қазақстан ұлттық құрама командасы жалпы есепте 4-ші орында келеді. Талғат Қалиұлы, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Грек-рим күресінен қаламызда ашық біріншілік өткізіліп, облысымыздың барлық өңірлерінен жиналған 120-ға жуық палуандар қатысты. Бұл жарыста біраз додаларда топ жарып жүрген спортшылармен бірге күрес әліппесін жаңа ашқан балғындар да бар. Толығырақ тілші бейне материалында. Кеншілер шаһарының ашық біріншілігінде 27 келіде Нариман Сайлау 6 жүлдеге қол жеткізді. Оның спортпен айналысқанына 4 жыл болғанымен жас болған көптеген жарыстардың төрінен көрініп жүр. Енді 11 жастағы спортшы Саран қаласында өтетін республикалық турнир мен ел біріншіліктеріне дайындалмақ. Мен весім 27. Күреске 4 жылға түсірім. Осы дәулетте 2-ші орын, 2 рет 2-ші орын алдым. Шахтинскте 3-ші орын алдым, Саранда 1-ші орын алдым.
Бұл жарысқа 1999-2002 жылы аралығындағы жасөспірім спортшылар қатысып, бақтарын сынады. Жалпы командалық есептің көш басын Әлем Молдағұлов атындағы спорт мектебінің палуандары бастаса, екінші орынға сарандықтар орналасты. Ал теміртаулық палуандар болса, үшінші орынды қанағат тұтты. Қарағанды қаласын ашық біріншілігін қатарынан үшінші рет өткізіп жатырмыз. Бұл бір жылдық жоспардың бірінші жартысы. Одан әріде көптеген турнирлер өткізілмек. Палуандардың шеберлігін шыңдаймыз. Қатарынан үшінші рет өткізіліп отырған доданың барлығында Диас Қуат жеңімпаз болған. Биылғы турнирде де 36 келі салмақ дәрежесінде 4 қарсыласын айқын басымдылықпен жеңген Диас жеңіс төрінен көрінді. Саған қаласынан келіп отырмын. Мен бұл жарыста 3 рет күрестім. Біздің алдыда чемпионат Қазақстан бар. Біз ол жарыста жүлдемен келеміз деп ойлаймын. Енді қарағандылық палуандар республикалық халықаралық турнирларға дайындықтарын бастамақ. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.